өнер мен мәдениет егіз ұғым. Бүгін мәдениет және өнер қызметкерлерінің күні. Бұл кәсіби мереке елімізде 2013 жылдан бері аталып келеді. Облыс өнерпаздары биік белестерді бағындырып жүрген жандар. Шығармашылық салаға саналы ғұмырын арнап, қазақтың ұлттық аспаптарын дамытуда өлшеусіз үлес қосып келеді. Қазақтың көпшекті шертпелі адырна аспабын алғаш рет Ертіс Баян өңіріне келген жанның бірі Сәуле Бекхожина. Шығармашылық салада жүргеніне 20 жылдан асты. Осы уақыт аралығында түрлі аспаптарды меңгеріп, қаншама шәкірттерге сабақ берген талант иесі. Ал адырна аспабын ойнап жүргеніне 9 жылдан асыпты. Бұл аспап домбыра сыбызғы жетеген аспаптарымен сарындас келеді. Салмағы шамамен 20 келіге жуықтайды. Дегенмен үні ерекше. Жетісу өңіріне негізінен жетіген аспабын іздеп барған едім. Бірінші мен жетігенді әкелдім. Ол кезде жетігенде әлі ешкім білмейді осы жақта. Одан кейін адырна аспабын көріп, бірден осы аспапты ғашық болып алып келуге тура келді. Дауыс ерекшелігі ұнады біріншіден, тембрі. Екіншіден өзі енді сахнада жақсы көрінеді. Әлгінгі дейін қанша лауазымды халықтың алдында ойналып естіртіп жүрім, таң қалмаған адам қалған жоқ деп ойлаймын. Елбасы өңірге жұмыс сапарымен келген кезде бұл аспаппен танысып, Сәуле Сағынайқызының өнеріне тәнті болады. Көпшілік біле бермейтін аспапты дамытып, шәкірт тәрбиелеуге кеңес берген. Облыстық, республикалық байқауларға қатысып, адырна аспабын дәріптеп жүрген өнерпаз адырнаның кең көлемде дәріптелетініне сенеді. Себебі филармонияда оркестрге қосу жоспарланған. Жалпы өңірдің шығармашылық саласы қарқынды дамуда. Елдегі пандемияға байланысты мерекелік іс-шаралар түркілеп өткізілмейді. Десе де мәдениет саласында еңбек етіп жатқан қызметкерлер бүгін әлеуметтік желі арқылы бір-бірін құттықтады. Бақтыныр Бейсенбайқызы, Әмір Ерланұлы, Ертіс ақпарат.